Адам баласы дүниеден өткеннен кейін, яғни бұл дүниемен қош айтысқаннан кейін, барлық амалдары тоқтатылады дейді, амал дәптері жабылады дейді. Тек қана үш түрлі амалдан басқа дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ол амалдың біріншісі пайдалы ғылым, адамзатқа пайдалы. Екіншісі артынан тоқтауы жоқ, үнемі сол кісінің атынан беріліп отырған садақа дейді. Үшіншісі артынан өтсе де әкемет, шешемет деп артынан үнемі дұға жасайтын ізгі ұрпақ деген екен. Міне құрметті жамағат, Алла Тағала біз өтсек те осы қияметке дейін біздердің амалдарымыз тоқтамауын Алла Тағала нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله أكبر